қазір біз Қарасай мен Ағынтай Батыр кесенесіне келіп тұрмыз. Мына жел болғаннан кейін мына алыстан қарауға түсу мүмкіншілік болмай тұр. Енді осындай енді бір шамал желден ықтасында тұрып шамалы бір сұхбатты айтып көрейік. Бұл жерде енді қазір осы Қарасай атаның кесенесін салуға Алматыдағы базар, не базар, тана Прада деген жерде базар болды. Сонда мен жұмыс істегенім сол жерде. Соның дағы жігіттер осында келіп аянмен осы Қарасай мен Ағынтай Батыр мазарын салды. Мазарын салғанда Саят деген жігіт береді. Сол енді осы компьютерменен шығарып осындай болу керек деп кейіннен мына 2 күн без болып еді. Тағы онан тағы аян берді. 3 күн без болу керек деп алды кішкентай. Тағы 3-ші күніміз. Яғни айтқанда бұл жерде Қарасай Батыр шапырашты ұлы жүзден, Ағынтай Батыр арғын орта жүзден 200-дің өткі батырының бір достығының бір бұл белгісі алдына бір қойған тағы да бір осы 3-ші жүзді белгісі қылып кішкентай ғана сондай мұнара қылып тұрғызған. Яғни бұл жерде 3 найза тұр. Бұның әндерінің мәні бар. Енді бұлардың бәрі қазіргі қазақ еліндегі қайбір бір кесенелерді осындай қарасаң өзінде бөлек бір ерекше бір өзінің мәні бар, мағынасы бар, бір есебі бар. Бұл неден пайда болады? Жалпы біз дінді түсіну үшін, жалпы өмірді ұғыну үшін бар нәрсе екі нәрсе. Бірінші философия. Адам атамыз ең ұлы философ. Адам атадан кейінгі енді мына философия менен бүкіл мына теологияның арасын қосқан Мұхаммед пайғамбарымыз болады да. Жалпы айналып келгенде мына философия негізі санмен байланысты. Әр нәрсенің өлшемін білу. Соны адам атамыз соның өлшемін кезінде қасиетін айтып кеткен. Әр нәрсенің қандай болатынын Алла Тағала берген қасиет бойынша. Ал енді философияда орын деген ұғым бар. Яғни сен орын сөйле дейді, әр нәрсенің орнын біл дейді. Мына жаратушымыздың бізге берген бар қуаттарының соның біз енді мына сөз арқылы бейнелеп, философия арқылы оның қайда қандай мәні бар, сол бүкіл мына жаратылыстан болып жатқан құбылыстардың бәрін біз философия арқылы бейнелейміз. Енді философия ең ойшылдық, ең жоғары саты. Сол философия ойшылдықты сөздің қасиетін меңгеру арқылы бұдан теология бөлініп шығады. Теология деген не? Ол теология біздің көбінесе мына тәуретпен байланысты. Мұса пайғамбарымызға мына қандай құлшылық орнын қалай салыну керек екенін аянменен төмен арамыз сөйлесіп көрсеткен. Мынандай 12 түрлі не боласың, мына жердің алтыннан күміс жалатылады, мынау сандық боласың, сандықта осындай болады айналып келгенде бұның бәрі теология. Теология деген қазіргі мынау оның бәрін басын қосқан, яғни сызба ғылымы. Әр нәрсенің орнын белгілеу. Біздің мысалы 3+4+3 бәрін қуаттап белгілеу есептердің бәрі осы теологияға жатады. Осының енді салалары көп. Айналып келгенде қазақ халқында міне біздің теология барға бар екені осы біздің кесенелерімізден көрсетеді. Біліп тұр да. Яғни біз дінді өте терең меңгерген халықпыз. Қарап отырсаң осы мына кесенелерді қарасаң барлығына Иесауи бабамыздың кесенесін қара. Мейлі қай кесене тұрғанда өзінің бір ұғымы бар. Белгілі бір қуаттың белгілі бір сені айтып тұрады да. Осы біздің теологиямыз. Енді кеше осындай бір ұғымдар шығып жатыр. Масхабта теологтар бар екен. Теологтар соны сөйтсе біздің қалай сөйлегенімізді соны анықтайды екен. Яғни дұрыс сөйледік па, бұрыс сөйледік па. Бұл енді қаратқанда әлемдік тұрғыда егер де бұрыс не айтпаса, мына дінді де жалпы ғылымды да мазақ қылу да. Міне қазақтың ел биліктері, қазақтың осы білімді қауымы біз дінді, ғылымды жалпы мазақ қылып жатырмыз. Ол теология деген қазір теологияның жаңадан өрістеп дамып жатыр. Теология деген адамның өрісі туралы орын. Мінекей ағамыз біздің 7 аурамыз қазір осының бәрі қазақ халқының атау жолында біз меңгеріп жатырмыз. Теология мен қазір осы философияның басын қосып енді соның екі ортасынан теология мен мына философияның ортасынан психология жантану мінекей осының бәрін мұның бәрін біз енді жүйелеп қазір меңгеретін уақыт келді. Қазақ халқы осының бәрін біріктіріп жатырмыз. Яғни қазір Құранда айтқан сендерге жан туралы аз мәлімет берді деген. Яғни жан туралы аз мәлімет берілсе, демек арабтарда оның мына теологиясы мына кең түрінде болуы мүмкін емес. Қандай мейлі масхабы болсын. Есесіне бірақ мына қазіргі аян арқылы өткен біздің ай намаздарымыз әртүрлі осылардың бәрі болса да ол да теология. Оның бірақ түсіндірмесі жоқ мінекей.
Мінекі осындай жағдайда біздің қазіргі әрбір осындай зиратты орындарымыз, осындай бұлар қуат көздері, осы қуат көздері арқылы біз жерге жалғанамыз. Бұл жерге жалғана осы Құраннан сендерге ем шипа рахмет сүрем деген. Құраннан сендерге ем шипа. Бұл жерде жаңа Құран оқыдық. Кімге қандай қасиет берілді, кімге барлығы жерден Алланың жерден шығады, жер арқылы бізге беріледі. Сондықтан бұл жерде Құранда айтқан сендер тырыссаңдар Алланың нұрына жолғасыңдар деген. Біз сол Алланың нұры, ол Рабымыздың нұрыны, ол қандай болады, кімге қандай береді? Біреуге қасиеттер береді, біреуге бір ерекше мына кәсіпті бір белгілер түседі, қуаттар түседі, біреулерге мына денсаулығына шипа түседі. Енді айналып тұрған мына кейбіреулерге Алланың сол рахметі осы біздің ата бабаларымыздың аруақтары арқылы келді. Рахмет деген не ол? Рахмет біздің осы тегімізге жалғану. Алланың рахметі сендер тегінге тану үшін отын, яғни біздің жәннаттық болған ата бабаларымыздың рухына жалғану, жәннаттан хабар. Ойпат жерлерінен сол мына жердің ең төменгі қабаттарында, 4-ші қабаттан бері қарай 7-ші қабатқа дейін Рабының қуатына дейін жалғанады. Мына ойпат жерде қуат орындары ошақ, яғни жәннат дегеніміздің өзі осы ойпат орындары, әулиенің кесенесі. Егер де сол енді біз сол жәннат орындарында жалған алмасақ, онда біз бәрі айтып қойғанда біз тегімізді тани алмаймыз, тегімізді жалған алмаймыз. Осыдан барып бүкіл зұлымдықтар да адамның қасіреті де осыдан туындайды. Сондықтан қазір мына біздің қазақ халқына келген үлкен қасірет ол мына тегімізді танытпауға, қазақтың өзінде тұрған біздің философиямыз, біздің теологиямыз, біздің психологиямыз әлемге үлгі болатын осы Алланың біздерге ата бабаларымызға берген, өзінің достарына берген біз сол құндылықтарды меңгертпеуге қазір біз ел билігінен асқап соған күресіп жатыр бізден соған. Яғни біздің философиямыз, қазіргі заманның біздің философиямыз ол мына Сократта, Аристотельден бізде соның бәрі жинағы, соның құран алғы көрінісі ол Абай атамыз. Енді Абай атамыз айтқан мен де бір санды ойшылдың бірімін деген. Абай атамызда бүкіл мына сен сөз түзелді, енді сенде түзел деп елімде осы айтып кеткен. Яғни біздің философиямыз Абай атамыз. Екінші, біздің мына теологиямыздың қазіргі уақыттағы, енді теологияның оны өте терең енді салалар көп, бірақ бізге керекті қазіргі осы өзіміздің әр нәрсенің қуаттарының орны, ақылдың орны қайда, ақылдың еркі қайда, оның талабы қайда, жан деген қайда, осының бәрі қаяқта тұр енді? Ол Шәкәрім атамызда. Яғни қазақтың теологиясы мектебі Шәкәрім атамызбен басталу керек. Ал жалпы философия мен теологияның екеуін де ұштастырып қосып, соның ғылыми түрде әлемдік дәрежеде исламның барлық құндылығынан соны дәлелдеп кеткен, соны орындап кеткен Әл-Фараби атамыз бізде. Ал негізгі біздің барлық дініміздің, исламның барлық бастауы менің сәни дәптерім ақыл кітабы деген. Яғни менің сәни дәптерім Құран деп кеткен Яссауимыз дұғамыздың, яғни сәни дәптері біз оған жеткен жоқпыз. Соған біз сол құндылыққа жеткізбеу үшін қазақ халқында осындай өзіміздің рухани құндылықтарды біз әлемге танымау үшін біз тектерімізді тауып, біз өзіміздің бұрынғы ата дәстүр наматтық дәстүрге жалғанбау үшін қазір біздермен мына Назарбаев билігі соғыс ашып күресіп жатыр. Оның басында тұрған біздің бас прокурорымыз тұр, оның басында тұрған біздің жоғарғы төрағаларымыз тұр сотын, оның басында тұрған мінекей КНБ мына Масимов бастаған, оның басында тұрған мінекей мазхабшы мына өздерін ғұлама атаған, теолог атағандар тұр. Және оған көмек беріп жатқан әр жерден жинап алған білімдерін психологпын деп өздері ауру, өздерінің бәрі тексіз, арсыз осындай қауым тұр мінекей. Бұған енді жол беріп қойған біздің мына ақсақалдарымыз, біздің мына үлкендеріміз, жазушыларымыз, ақындарымыз мінекей. Сондықтан мына қарапайым халық қазір сендер бізге ешкімге сенуге болмайды. Халық, әр халық өзінің мына халықтың өкілдері, біз өзіміз оянымыз керек, біз тегімізді өзіміз сезетін керек. Бізге қазір ел билікте, біздің мына дін масқабымызда, біздің мына отырған психологтан бізге өзіміз тегімізді танытпайды, керісінше мына бұрысқа бұрады.
Sonuçtan biz osunday ona batır babalarımız, danalarımız, analarımızdın kalay da sol yerlerge, cennettik yerlerge kalay jalgan udu, evvel son mengerimiz gerek. Sonday jağdayda biz ağırmaytın, biz hiç kansanda osunday bir onlayınday kazırgı zaman yani bir ne zaman kelip atkan indetleri var, zamanı gerekten karsılıkları var, sol karsılıklardı mengere alatın, bizdin zamanın kendi elimden olsa kuşbaşı olatın, elimdeki joğalıp etken barlık olsa kufya sırlardın kılpın aşatın bizdin ırpaqlarımız olat. Biz emes erine. Biz solarga köpür bolımız. Bizge keş, bizge kadir onu aştırtıp ondayın oğa endi biz keş kaldık. Bırak biz endi sol namat ırpaqlarda ömürge kel. Biz olsa yerimizde kazak degen yerimizde biz elimge en bulmasa sonun esigin aşıp kınılaşıp gördüğümüzde. Amin.